Аймақта республика күнінде 53 сәби жарық дүние есігін ашты. Өмірге келген нәрестелердің басым бөлігі қыздар екен. Ұлттық мерекенің құрметіне орай шақалақтардың аналарына естелік сыйлықтар тарту етілді. Денсаулық сақтау басқармасының өкілдері жаңа босанған қыз-келіншектерге қажетті керек-жарақ жиынтығын сыйлап, қуаныштарына ортақтасты. Сәбиін бауырына басып, өзіне құрмет көрсеткен аналар алғыс білдірді. Айта кетейік, облыста жыл басынан бері 16 мыңға жуық нәресте туылған. Ана мен бала орталығында сәбилер мен аналарға жыл сайын тиісті жағдай жасалып келеді. Бүгінгі күн олар үшін өте қуанышты күн болғаннан кейін, алғашқы күндері әрине ол әр әйелдің аяқ қолын бауырына алған күні олардың көңілдері жақсы болады. Сондықтан көбінесе естейтініміз, әрине біз бірінші күндері ол өте жақсы ыстық лебіздер. Әр анаға күнде құрмет тұтып, күнде құттықтауға дайынбыз, бірақ енді біз осы атаулы мерекелерде құттықтаймыз.